Сондық, 6000-ға жуық хабарландыру бар. Секс жұмысшыларды жарнамалаған сайттың топ-менеджерлері қолға түсті. Ішкі істер министрі Қыздар.нет сайтының топ-менеджерлері мен олардың көмекшілерін қолға түсірді. Полиция кезеттің хабарына қарағанда, Ішкі істер министрлігі республика аумағында 11 адамнан тұратын қылмыстық топтың жолын кесті. Олар Қыздар.нет интернет сайты арқылы секс жұмыспен айналысатын, яғни жезөкшелердің жарнамасын жасап, онлайн жеңгетайлықпен айналысқан, сондай-ақ күн сайын 2 миллион теңгеге дейін пайда түсіріп отырған. Қылмыстық топқа қатысушылардың жалпы ақша айналымы 8 миллиард теңге, орташа алғанда жылына 2 миллиард теңгеден асады. Сайтқа жынсық сипаттағы 6000-ға жуық хабарландырулар салынған. Сауалнамалар бойынша қабылданған шаралардың нәтижесінде 150 адам анықталып, олардан жауап алынды. Олар сайттың топ-менеджерлеріне жүйелі түрде ақша аударып отырғанын растады. Сараптама негізінде сайттағы материалдар порнографиялық сипаттағы туындыға жататыны анықталды. Сонымен бірге ақылы жыныстық қызметтерді іздеп пайдалануға арналған. Астана қаласында, сондай-ақ Алматы, Павлодарда жүргізілген тінту шараларының нәтижесі бойынша 23 миллион теңгеден астам ақша, оның ішінде криптовалюта, автокөліктер, компьютерлер, ұялы телефондар, сондай-ақ басқа да цифрлық тасымалдағыштар тәркіленіп алынды. Сот компьютерлік техникалық сараптама тағайындалды. Бұл факті бойынша қылмыстық кодекстің жезөкшелікпен айналысу үшін притон ұйымдастыру немесе ұстау және жеңгетайлық деген 309 бап бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта мүдделі мемлекеттік органдар бұл факті бойынша қылмыстық кодекстің жезөкшелікпен айналысу үшін притон ұйымдастыру немесе ұстау және жеңгетайлық деген 309 бап бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта мүдделі мемлекеттік органдар веб-сайтты бұғаттап, сотқа дейінгі тергеп тексеріп жатыр. Құрметті достар, мынадай масқара нәрсені кәсіпке айналдырып, осыны жарнамалап жүрген ұйымдастырушылар, сондай-ақ басшыларына қатысты қандай заң жазасын қолдану керек? Пікірлеріңізді күтемін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.